Ал Бурабай ұлттық паркінде вандализмге жол жоқ атты акция өтті. Шараға Аманат партиясы жанындағы жастар рухы жастар қанатының белсенділері қатысты. Олар Бурабай ұлттық паркінің Боровский орман шаруашылығының қызметкерлеріне көмектесті. Сондай-ақ Жасқыран сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес ұйымының Ақмола облыстық филиалы мен лидер.кз еріктілер қозғалысының өкілдері де қатысты. Олар бөлектау аумағындағы қоқысты жинап, ағаш бұтақтарына ілінген маталарды алып тастады. Бурабай курорттық аймағын тазалау 30-ға жоқ белсенді үлес қосты. Я считаю, что проведение таких акций... Мұндай акцияларды өткізу жастарды қоршаған ортаға деген жауапкершілік сезім баулуға септігін тигізеді деп ойлаймын. Сонымен қатар, әрине, туған жеріміздің табиғи мұрасын сақтау. Шучинск қаласы мен Бурабай ауданының тұрғындары мен қонақтарын мәдени мұрамызды сақтауға және қоқыстарды өздерінен кейін жинауға шақырамыз.